Алматы облысында апатқа ұшыраған тікұшақтың ішінде болған адамдардың барлығының денесі табылды. Ақынсара ауылында арнайы құрылған штаб өкілдері таратқан мәлімет бойынша тікұшақта 5 адам болған. Тікұшақтың сынықтары Қапал ауылының бұрылысынан 3 шақырым жерден табылды. Төтенше жағдайлар департаментінің осы өңірдегі өкілі Әнел Мұратбекованың мәлімдеуінше құтқарушылар әлі де сол аумақта жұмыстарын жалғастыруда. Оған 432 адам, 73 техника жұмылдырылған. Құтқару қызметінің мәліметіне сүйенсек, тікұшақпен байланыс Ақсу Ескелді аудандарының маңында жоғалған. Бұл Талдықорған қаласы әуежайынан 18 шақырым жер. Әуе кемесі Аспан жеке компаниясына тиесілі. Тікұшақ апатына байланысты қылмыстық іс қозғалды. Төтенше оқиға болған жерге ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко да ұшып барды. Тікұшақ бортындағы 2 айлық сәби ем қабылдау үшін дереу ауруханаға жеткізілуі тиіс болатын республикалық санитарлық авиация орталығының директоры Нұрлан Ақылбековтің айтуынша, облыстық аурухананың гематологы бүлдіршінді тексеру үшін арнайы Талдықорғаннан келген. Онымен бірге бортта санитарлық фельдшер болыпты. Бала кішкентай, жаңа туған сәби десек те болады, ауруханаға дереу жеткізілуі тиіс еді. Оған жедел жоғары деңгейде көмек көрсетілуі қажет болды. Сырқаттың нақты себебін анықтау үшін Талдықорғандағы облыстық балалар емханасының гематология бөліміне жіберілді.